Қайрат Нұртастың анасы Гүлзира ханым желіде оның ұлы туралы өсек тарататын пабликтерге шүйлікті. Айтуынша хайп жасап подписчик жинау үшін олар өтірік әңгімелерді құрап елді шулатуда. Құрметті оқырман, тас түскен жеріңе ауыр. Я Аллаға шүкір, ең бастысы балам аман, шүкір. Менің өмірімнің бір бөлшегі сырым мен мұңымды, қуанышымды күнделікті бөлісіп отыратын өздеріңіз сіздер. Бірақ басқа парақшалардың админдарына таңым бар. Түрлі суреттеріңді қойып, өздеріне салып, хайп жасап подписчик көбейту үшін білгендерін жасап отырған. Ол аздай өз адамдары астына коммент жазып, ойдан өсек құрап, елді шулатып, не болып барамыз? Соған сеніп ары қарай өсек өріп бітетін қаншама адамдар бар. Біреудің орнына бір-біріміздің етін жеп мазақ еткен, сен де тұрсың, мен де тұрмын кезекте демекші, түсініп жақсылық тілеушілер жетерлік. Шүкір. Ал күнделікті өсектеп, жығылдың ба деген мысқыл қуанышымен бөлісе алмай күндес тұтқандар, Алланың шеберлігін ұмытпасаңыздар екен. Бәлкім мына өлең шумақтарын оқып пенде екендеріңізді еске түсірер, ерінбей мән беріп оқып шығыңыздар. Теңеген таланттарың көкпен жерге, айтатын бүгін енді өкпемді елге, өнерін қазағымның өркендетіп, бөзеуреп жармасамыз өскендерге, көршінің қызығып қоразына, құмарымыз шені менен шекпендерге. Бірлігін болмаса елім бір күндері, зарығып жете алмайсың ескен желге, кәнден иттей шәуілдеп жүгірмейік, ел үшін еселі еңбектеп еткендерге. Абай мен Біржан салды соққы көріп, мұң менен назын айтқан көшпенді елге, барыңды бағалашы байтақ елім, сен дегенде тимейді өкшем жерге. Алладан шынымен жарлық келсе, жұлдызда ағып түсер көктен жерге.